Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге осындай өте жұмсақ ауызда илейтін және менің ең бір хит торттарымның бірін істейтін боламыз. Әрине бір балды торт. Ең алдымен осындай қатты ыстық суға, қайнап тұрған суға қоюға болатындай ыдысқа қантымызды, жұмсақ сары майымызды және өзімізге ұнайтын балды қосып аламыз да оны водяной баня дейміз орысша, яғни қайнап тұрған ыстық судың үстіне қоятын боламыз. Арасында араластырып тұрамыз. Әрине бұл жерде қант толығымен ерігенше деп айтады, бірақ ешқашанда қант толығымен ерімейді. Сары майымыз, балымыз, қантымыз бәрі біркелкі масса болғанша осылай араластырып пештен алып аламыз. Оны және де қойып қоямыз кішкене суығанша. Балды массамыз суығанша біз жұмыртқамызбен кішкене содамызды алып жақсылап миксерлеп аламыз. 2 есе көтерілгенше осылай миксермен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Кейін үстінен жаңағы балды массамызды кішкене қосып, кішкене араластырып аламыз сол ыдыста. Одан кейін барып балды массаның үстінде жаңа жұмыртқамызды қосатын боламыз. Тағы да біркелкі бір түсті масса шыққанша осылай араластырамыз. Менде кішкентай ыдыс болғандықтан осындай үлкенірек ыдысқа құйып алдым. Келесі кезекте бізде үстіне ұн салып жақсылап бір қамыр илейміз. Тағы бір айта кететін нәрсе, егер массаңыз жылы болса, ол ұнды көбірек талап етеді. Егер массаңыз сәл салқындау болса, ол тура температурасы осындай болу керек. Негізді балды торттың өзі ыстық қамыр ол ұнды әрқашан жақсы көреді. Сол себепті мен описаниясында жазылып тұрған рецепт бойынша, сол мөлшер бойынша тура сондай ұн қосу керексіздер. Өйткені қамыр не қатты, не тым жұмсақ болып кетпеу керек. Соңында бізде қолымызға жабыспайтын осындай біркелкі қамыр шығу керек. Ендігі кезекте біз қамырымызды сәл салқындатуымыз керек. Ол үшін осындай пищевая пленка дейміз. Пищевая пленкаға немесе пакетикке салып, холодильникке 1 сағат, 1,5 сағатқа қойып қоюға болады. Егер уақытыңыз тығыз болып жатса, онда морозилкаға да қоюға болады. Онда 30 минутта жетіп жатыр. Және міндетті түрде осындай формада етіп қоятын боламыз. Сәл қатқаннан кейін столымыздың үстін ұнмен сәл сеуіп алып, кішкене қатқан қамырымызды алып, оны теңдей 8 бөлікке бөлеміз. Егер қамырдың жұқа болғанын қаласаңыз, мысалы 8, 9, 10 бөлікке бөлуге болады. Егер қамырыңыздың кішкене жуандау болғанын қаласаңыз, онда 6 бөлікке бөлуге болады, 4 бөлікке бөлуге болады. Енді ол өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Мен бұл қамырды 8 бөлікке бөлдім, теңдей қылып. Әр қамырды осылай дөңгелек пішінде етіп формаға келтіріп аламыз және жаюға дайындаймыз. Бір қамырды жайып жатқан кезде қалғанын пакетиктің ішіне немесе үстін орамалмен жауып қойыңыздар, себебі кішкене құрғап, сәл беті құрғақ болып қалады. Ендігі кезекте біз қамырымызды жаятын боламыз. Мен барлық қамырды бірден жайып дайындап алдым. Егер үй жағдайында жаңағыдай пісіруге арналған пергамент қағазы болмаса, онда бір-бірден жаюға тура келеді. Енді қамырымыздың пішінін келтіретін боламыз. Менде осындай домалақ пішінді, яғни табанын, қақпағын алдым. Сіздерде әртүрлі заттар алуыңызға болады. Тарелка деген сияқты, немесе осындай қақпақ деген сияқты сөйтіп тура келетіндей етіп жайып аламыз да, пергамент қағазына салып, оны осындай противенің артқы жағына салып, вилкамен
сәл жүргізіп өтеміз. Әрбір қамырды осылай қызарғанша етіп 5-7 минутта пісіріп аламыз. Қамырды пісіріп жатқан кезде арасында тортқа жағатын кремді дайындап аламыз. Ол үшін бізге керек 2 нәрсе ғана. Біріншісі бөлме температурасындағы жұмсақ сары май және сгущенка, қойытылған сүт. Ең алдымен жұмсақ майымызды миксерлеп аламыз. Одан кейін үстіне жаймендеп қойытылған сүтті қосу арқылы біркелкі масса шығаратын боламыз. Қамырыңыздың барлығы пісіп шыққанша кремді холодильникке қоюға болады, бетін целлофанмен жауып. Менде 8 бөлікке бөлінген қамырым осылай әп-әдемі болып пісіп шықты. Ендігі кезекте біз пішін келтіретін боламыз. Мен жаңағы қақпақты алып, үстінен басу арқылы дөңгелек пішінді етіп, әр біреуін осылай кесіп шығамын. Қалып қалған бөліктерін тастамаймыз. Осылай ең алдымен қолымызбен бөліктеп алып, одан кейін оқтаудың көмегімен ұсақтап етіп шығамыз. Ол бізге тортты әрлеуге керек болады. Енді кезекте біз тортымызды жинайтын боламыз. 8 қамырды столдың үстіне бірдей етіп қойып, әр біреуіне бірдей етіп кремді жағып алыңыздар. Мен холодильникке салмағаннан кейін кремім сәл сұйықтау болып шықты. Ал сіздер холодильникке салып алып, сосын барып жақсаңыздар да болады, кішкене қоюлау болады. Мен осылай ең бірінші барлығына жағып алдым, барлығына жететіндей, одан кейін барып бір-бірінің үстіне қойдым. Сәл кремі жетпей қалған жерлерге үстіне қосып, тағы да біркелкі етіп жағып шығуға болады. Негізі балды тортқа әртүрлі кремдер де келе береді. Мен нақты осы креммен жасап жүрмін. Сол себепті осы рецептпен бөліскім келді сіздермен. Соңғы қамырды салғаннан кейін оның үстіне кремді жағып, жан-жағына жағып шығамыз. Міне бізде креміміздің барлығы жағылып шықты. Ендігі кезекте жаңа сақталған бөліктердің көмегімен алып, қолымызға ең бірінші тортымызды алып аламыз да, осылай жағып шығуға да болады, өте ыңғайлы. Егер бұлай істей алмайтын болсаңыздар, онда жаңағындай тарелканы немесе жаңағындай төсеніштің үстіне қойып, өздеріңіз қолмен жан-жағын жабыстыру арқылы жағуға да болады. Соңында осындай әп-әдемі біркелкі, өте нәзік осындай торт шығады бізде. Оны әрине бір күннен кейін дәм татсаңыздар өте дәмді болады, өйткені кремнің бәрі тортқа сіңетін болады. Енді міне ортасын бөлген кезде бізде ортасы осылай өте біркелкі қылдырып шыққан қамыр және өте жұмсақ болды. Астарыңыз дәмді болсын.